шоу-бизнесте бақ жанама, бап жанама. Қайрат Үнсеков! Халқы даралағаны мен үкіметі бағаламаған өнер жылдызығым. Біз Кенжебек екеуміз әзір лайық емес біз. Әншіге атаға берген құрметтің ғынығандай. Бриллиантым жеткілікті, алтындарым да жеткілікті. Танымалдылық тартуы. Жаста болса көрермені көп әншінің бірі Қайрат Нұртас. Танымалдылығы аспандап тұрған талант Қазақстанның көп жерінде концерт беріп үлгерді. Тіпті өзіміз түгілі өзге ел сахнасында сазға бөледі. Мәселен, Қайрат Қытай, Монголия, Қырғызстан сынды көршілес елдерде жеке концертін өткізді. Ал бұл Қайраттың Өзбекстан еліндегі концерті, Алашапанда ағайының әншіге жасаған қошеметінің көрсеткіші мынадай. Бұл бейне түсірілімнен әншінің бір ғана кештен 100-ге жуық гүл алып, не деген гүл, не деген гүл. 200 рет бетін сегізіп, бетімнен бет қамат сенінше. 1000 мәрте халықпен суретке түскенін байқауға болады. Қаз концерттен кейін сүйікші өтініш. Оған ұйымдастырушылардың 75 мәрте қыздарды сахнадан күштеп шығаруға мәжбүр болған қосыңыз. Қайраттың өлеңдерінің бәрі ауыр, айғаймен, сондықтан да әрине қиналады деп ойлаймын, демалғыс келеді. Бірақ демалуға халық мұрша бермейді. Гүлзира Үсенқызының ұлының өнерімен айналысудан басқа тағы бір өте маңызды жұмысы бар. Ол танымал баласына ғашық қыздарды жұбату. Маған ұялмай, маған жаңағы хабарласатын қыздар болады, жаңағы жылап еңірепті. Тек қана мен көмектесе аламын, мен де Қайратты ешкім жақсы көре алмайды депті. Кім айтты мен үйленді деп? Мүмкін мен үйленбеген шығармын, мен бүгін Ташкенттен бір қыз деп келген шығармын. Мен айтамын, мен балам 100 емес қой, сендер миллионсыңдар, а менің балам біреу ақ. Кейде айтып жатады жаңағы, сен қазір келе қалмасаң мен өлем деп, өйткені күні түні сені ойлай ойлай шаршадым. Мен қазір сен келмесең өйтіп өлем, бүйтіп өлем деп қорқытады. Сол кезде Қайрат жаным ау өлмеш деп жалынып жатады кейде шынымен да. Үйленген үйленбегенін қатты құпияда ұстап, қыздардың жүрегін жаралап жүрген әншіміз концерттен және тойдан табатын табысының бәрін ақша менің қолымда, ешкімнің де қолында емес. Анасының алақанына ұстатады екен. Ол жақсы жерден тамақ ішеді, тек ұшақпен ұшады, дұрыс киім кию керек, сондықтан да ажыратпаймын Қайрат ішінде. Қолында ең болмағанда бір 500 доллар, 1000 доллар жүреді күніне ше. Күніне 1000 доллар құшақтап жүрген Қайрат, анасы айтқандай бұзылып кетпей қалай жер, табысы да тәп-тәуір таланттың жақындарына жасайтын тартуы да тым қымбат. Қайрат маған көлік сыйлады. Інісіне көлік сыйлап жатыр, бриллиант расында сыйлап тұрады. Бриллиантым жеткілікті, алтындарым да жеткілікті. Жаңа ұстап-ұстап тағыватырмын десін деп отыр. Ел жерді аралап жеке концертін өткізіп жүрген Қайраттың ұйымдастырушыларға қоятын арнайы талабы да тосын. Сыра мүлдем болмау керек. Кәдімгі ішетін сусын болу керек. Сосын кейін жөн түзу жаңағы джип не болмаса, мерседес не машиналар болу керек күтіп алғанға. Айқабақ алтын көрпі қызыл ерін келдесең неге аянаттың терін. Ал қазақ эстрадасындағы екінші Қайраттың танымалдылығы басқа қырынан аспандап жатыр. Суперстар жобасы арқылы елге танылған әнші Қайрат Түнтеков таяу күндерге жоспарланған концерттерінен толық бас тартты. Өйткені 40 күнге қамауға алынды. Қайрат, бері шықсайшы. Жігіт шықса бері қарай. Ай, ұрдың ба машинан? Ұрдық. Ұрдың десей, ұрдым. Ұрдың ғой? Ұрдың. Қайраттың жол көлік апатын жасап кінәлі болуы өткен аптада бүкіл елді шулатты. Мас күйінде оның үстіне ешбір құжатсыз рөлге отырған әншінің бұл шалынысын қатты сынға алып, реніштерін білдіріп жатты жұртшылық. Ішіп алып жасаған авариясына сонша ақша жұмсап концерт жасағанша лучше одан да жетімдер үйіне или мүгедек жандарға көмектескені дұрыс деп ойлаймын қазақ естіп. Біз оны жақсы көреміз, көмектескені дұрыс. Көмектессін, біз де көмектесеміз қолдан келгенше. Енді әнші сот шешімімен 2 жыл 9 айға көлік жүргізе алмайды және жұлдыздан зардап шеккен екінші тараптың сұрап отырған айыппұлының құны қомақты 7 миллион теңге. Енді ол қарызын өтеп беру үшін кез келген концерт пен тойдан қалмайтын сыңайлы. Ол енді алдағы күндердің жоспары. Әзірге әнші 1.5 ай бойы әнді темір тордайда тұрмақ.
Қайрат Түнтеков не дәл осы Алматыдағы әкімшілік қамауға алынған адамдарды ұстайтын арнайы орында отыр. Өткен жұма күн алғашқылардың бірі болып, әншінің жағдайын білуге Ерлан Көкеев пен оның экс-продюсері келіпті. Қайрат Түнтеков жақындарына осы ісі үшін қатты өкінетінін айтқан көрінеді. Қайраттың басына түскеніз кескелген адамда болу мүмкін деп, шоу-бизнес жылдыздары тентектік жасаған Түнтековті қолдауға шақырды. Концерт ұйымдастырып, одан түскен қаржыны Қайратқа көмек болсын деп берейік десті олар. Қайрат күнәлі жазасын өтеп атып, жоғары болса да енді ол соттың шешімі. Бірақ біздің қолымыздан келгеніміз ақша жинап беру, біз енді әркімнің өзінің жанұясы бар, әркімнің өзінің шаруасы бар, енді әркім ақша бөліп отқанша, әркім өзінің өнерімен көмектесін. Концерт ұйымдастырамыз, біздің қолымыздан сол келеді. Концерт ұйымдастырғаннан кейін қанша ақша жиналады, сол ақшаның бәрін жинап береміз. Әншілердің осылайша ұйымдаса кетіп әріптестерін қолдап жатқаны біреуді қуантса, енді бірінің шамына тиді. Тіпті кейбіреулері бұл ұсынысты ғаламтор беттерінде қызу талқылап жатса, енді бір алматылық тұрғын қаралы күнді ұмыт, жігітке көмектес деген жұлдыздардың ұйымдастырғалы жатқан концертін мазаққа айналдырғандай жарнама плакаттарын Facebook парақшасына жария еткен. Бұны көрген әнші Ерлан Көкеев енді әлгі жігітті сотқа беруді ойлап отыр. Однозначно мы будем разбираться с этим делом, мы будем подавать суд, я дело так просто представлять не собираюсь. Осылайша Түнтековтың дауы басқа арнаға ауысып, тағы бір шуға ұласты. Ал Қайраттың темір торда отырып, нендей ойлар түйгенін, өмірге деген көзқарасының қаншалықты өзгергенін бостандыққа шыққаннан кейін өзінен сұрап білуге тырысатын боламыз. Жоғалар бір күн жоғалар, мен сыйға тартқан орамын. Ал Розал Қожа әуезді де әсерлендермен санаулы ғана уақыттың ішінде елінің сүйікті әншісіне айналып үлгерді. Өзін үлкен сахнаға алып шыққан «Мен сыйға тартқан орамал» әні әншіге танымалдылық қана емес, қымбат көлік те сыйлаған. Бұл көлікті менің «Мен сыйға тартқан орамал» деген әнімнің тыңдарманы, былайша айтқанда маған жаңағы туыс боп, бауыр боп сыйласып жүрген кісі сыйға тартты. Көріп тұрсыздар ғой, көрімді қомақты, неткен жомарттық десеңізші, тек жарыңыз қалайша қызғанбады екен. Тіпті берсе де сол әннің арқасы деп ойлаймын, өнердің арқасы. Егер мен жай әйел болсам, маған ешкім джип сыйламайды. Тиынын джип болмаса да, джип мінген әнші алған көрімдіктің басы осы болды. Бүгінде танымалдылығының арқасында қонаққа жиі шақырту алады. Барған жерімізде алдымызға бас қойып жатады, жасың кіші демейді, сен әйелсің демейді. Розаның өзі де қонақжай болып шықты. Әнші әріптестерін үйіне жиі қонаққа шақырады екен. Өйткені жалғыз өзі шай іше алмайтын жақсы әдеті бар көрінеді. Егер қонақ ертіп келемін, өзім көп ертіп келемін. Сосын былай арнайы да шақырамын. Әсіресе қыс кезінде жаңағы соғым басы деген сияқты. Ал танымалдылығын асыра пайдаланатын әншілер кім? Сәкен Майғазиевке кім қоқан лоқы көрсетті? Әншінің өзі неге біреуге жұдырық жұмсаған? Қазір өлтірсіндер, өлтіріп тастыңдар. «Жау жүрек мың бала» фильмі есімдерін әйгілеген таланттар қандай рөлді сомдаудан қашады? 7 миллион, 10 миллион доллар берсе де түспеймін. Ағайынды Төлеповтер кімге ғашық? Азғана жарнамадан соң. Сағынышты сезім боп, жүрегімді бағындырған тек сен. Сәкен Майғазиевті білмейтін қазақ жоқ бүгінде. Үлкеннің де, кішінің де көңілінен шығып жырағамыз. Бүгінгі танымалдылығына жету үшін көп еңбек еткен, тіпті алғашқы айлығын кафеде ән айтып алған. Жұлдыздар жарқырайды жобасы үшін әнші кәсіби сахнаға шықпай тұрып, ән айтқан кафесінде арнайы сұхбат беруге келісті. 98-ші жылдар мен 2000-ші жылдар аралығында бұл жерде ән шырқадым. Жетті келеміз де сол таңғы 5-6-ға дейін ұра береміз ғой. Одан бері мұнда көп нәрсе өзгерді дейді әнші. Тек алғаш қошемет көрсеткен шағын сахна орнында музыкалық аппаратураның орны өзгермепті. Жобамен осындай аппаратура болатын, бірақ менікі өте сондай Қытайдан шыққан дипломат деп аталатын тұғын, қазір көп музыканттар біледі. Мен риза боламын сол кезіме, аллаға сан шүкірліктер айтамын, өйткені көп тәжірибе жинадым. Диапазон кеңейді. Жас жігіттің әнін тыңдауға әсіресе қыздар көп келген екен. Көп жанкүйер қыздар келетін, дүнгеннің қыздар келетін, Қытайдан да қыздар келетін. Бұл кафеде өткізген күндерін әнші қазір ерекше есіне алады. Сосын жасырмай ақ, төбелесі өте көп болатын. Мен ән айтып отырмын, бір жігіт кеп кедергі жасап қоймай қойды. Сосын далаға шықтым. Жүрмедім, екеуі ұрайын деп келе жатырмын мен.
бірақ қорқып келе жатырмын. Енді денелі жігіттер, бойы ұзын, не істесем болады, мәссаған, өлген жерім осы ғой деп, тұр осы жерден былай шықтым. Әлгі жігітті осы жерде баспен ұрам. Ана жігіт енді былай енді телевизордан нелерден көретін еді ғой, кәдімгі көтеріліп құлады. Ал қазір Сәкен күллі қазаққа танымал, бізге сұхбат беріп тұрып, 15 минуттың ішінде кем дегенде 10 адаммен суретке түсіп үлгерді. Жақсы жігітке жолығыңдар. Сәкен мырза танымалдылығының көп жағдайда көмектесетінде жасырмады. Сондай кезде сұраймыз, бастығы қазақ екен деп жасырмай қояды. Егер қазақ болса, қоңырау шалып, мен осындай Музарт тобының мүшесі Сәкен деген бауырыңыз едім. Осындай жағдай болып тұр. Қандай жеңілдіктер болады деген сияқты. Өз атыңызды көп пайдаландыңыз ба? Соншалықты көп пайдаландым деп айтамаймын. Ал сүйікті әншісіне баласының тұсауын кестіргісі келетін көрермен тіптен көп екен. Ер адам тұсау кеспейді дегенді оқып қалдым да. Мен жасыратын жоқ, бұған дейін көп тұсау кестім мен. Көп адамның аузына түкірдім көп баланың. Көп балаға жұбайым екеміз, қателеспесем бір 15-20 адамға өкіл әке шешеміз. Барлығымыздың әке бауырларымызды жоңғарлар өлтірген. Атым Сартай. Ал бұл жігіттердің бағын жандырған елге есімін жылдам жария еткен бар болғаны бір фильм. Жау жүрек мың баладағы Сартай мен Ильяс рөлдерін сомдаған ағайынды Асылхан және Артур Төлеповтер бүгінде ел арасында ғана емес, өз достарының ортасында да сыйлы, танымал таланттар болды. Тек қана мақтаныш, қуаныш бұл жігіттер үшін. Қарапайым отбасынан шыққан бұл жігіттер фильмге 22 мың адамның арасынан іріктеу арқылы таңдалып киноға шақырылды. Бақ шабады деген осы. Оқу қабырғасын енді бітірген азаматқа ол киноға түсу ол екінің біріне келеді дейтін бақ. Сондықтан да бұл бақ біздің басымызға қонды. Ата-анамыз қуанды әрине. Фильмге біз кастингтен өткенде ол кезде кастинг фильмді түсірмей жатып ауылдың бәріне айтып қойды мамалар, біздің балаларымыз осындай фильмге түседі. Танымалдылық бұл жігіттерге Розанікіндей көлік те, Меруерт Түспаеванікіндей баспана да сыйлаған жоқ әзірге. Есесіне жаңа фильмге шақыртулар келіп түсіп жатыр. Асылхан Төлепов Бекзат Сатарханов туралы фильмнің басты рөлін, яғни марқұм боксшымыздың образын сомдауға шақырылыпты. Темірбек Жүргенов атындағы академияның шәкірті 7 миллион, 10 миллион доллар берсе де түспеймін. Тек бір жағдайда фильмге түсуден бас тартатынын айтады. Тұржалаңыз сахналар, ондай болса келісім бермеймін. Кішкентай балалар көрсе мен Сартай аға деп жаңағыда кейде суретке түседі, сол кезде мен қуанамын. Олар бізді Сартай ретінде, батыр ретінде біледі. Егер мен кейін бір жағымсыз кейіпкерді ойнайтын болсам, олар менің көңілі қалады. Тұржалаңыз сахнада түсетін болсам, олар басқаша ойлайды. Сол себептен мен ойнар едім, егер таза махаббат болып маңдайына сетіп болса ондайға түсем. Ал өмірде жігіттер өз сүйіктілерін таппапты. Енді қарапайым, иманды, тәрбиелі, өзі ең өзім қалай неге шаш ұзын болса екен деп білмеймін, неге бірақ шаш ұзын қыздар қатты ұнайды маған. Сонымен танымалдылық тағы кімге не берді? Танымалдылық маған бәрін берді. Қай жерге болмасаңыз жақсы болсын, сені танып атады. Мықты сыйлықтар жоқ, бірақ неше түрлі ойыншықтар береді, гүл береді. Көбінде SMS жазып жатады, әртүрлі қызықты, күлкілі. Қызықты, күлкілі SMS деп. Танымалдылық ең біріншіден бұл халықтың махаббатын берді. Жігіттер жиі мазалайды. Жиі мазалайды. Бұл нөмір бірінші проблема болар дәл қазір. Бағың жанғанша тілеуіңді ел де тілейді, өзің де тілейсің, бағың жанған соң өзің ғана тілейсің деген еді Абай атамыз. Талантың болса елге танылу оңай, бірақ қиыны сол танымалдылықты, басқа қонған бақты абыроймен сақтап қалу. Әр сейсенбі жарқыраған жұлдыздар әлемінің құпиясын күте жүріңіздер.